алдағы үш жылда педагогтың жалақысын көбейтуге бір триллион теңгеден астам қаржы бөлінбек президент өз жолдауында осылай деді жыл сайын елде мұғалім боламын деушілердің қатары артып жатыр бірақ бұлтырғы қашықтан оқыту жүйенің әлсіреуіне алып келген білім сапасы ақсады Сонықтан ұлттық телекоммуникациялық жүйелерді жетілдіру жет. елдегі білім қолжетімді және инклюзивті болуы тиіс қасым жомарт тоқаев білім жүйесіне білікті мамандар дайырлауға аса көңіл бөлінбек мұғалімдерді қайта оқыту 5 жылда бір емес 3 жылда бір жүргізілуі керек мамандар біліктілігін арттыру үшін өз қалтасынан ақша шығармау тиіс екенін атап өтті жолдаудағы жағымды жаңалықпен қатар артылған салмақты жүкті ақтөбелік ұстаздар да жауапкершілікпен қабылдады ежегодное послание президента нашей страны народу казахстана мемлекет басшысының жыл сайынғы жолдауынан жағымдары әрі жаңашыл хабардар күтетініміз рас биыл да бұл сеніміміз жоққа шықпады әсіресе білім саласына ерекше мән берілді оқудағы олқы кеткен тұстарды президент баса атап өтті әрі мұны ретке келтіру үшін қолға алынған нақты жобаларды да атады мұндай зор қолдау кезінде оқушылардың оқуға ынтасын арттырып білім сапасын жақсарту тек білікті педагогтың қолында деп білемін